әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Заттыбек Көкбосынұлы, әнші, сазгер. Қандай да бір атана ол өзінің перзентін ешқашан жаман болсын демейді. Барынша соны дұрыс жетіліп, ортасын қалыптастырып, өзінің азамат болған қалайды ғой атана. Менің де атанам сондай бір үлкен үмітпен, арманменен өздерінің барын салып бізді өсірді, бақты, баптады. Біз бір атанадан 10 ұл қыз тәрбиелеп өстік. Енді ол кездегі заманның деңгейі бүгінгіден әлдеқайда салыстыруға келмейтін дүние. Бірақ атанамыз ол ешкімге жаңағыдай арыз айтып бармай-ақ, ешкімге алақан жаймай-ақ деген секілді өсірді. Енді мен анам қазір енді өтіп кетті, дүниеден 16 жылдың көлемі болып қалды. Бірақ мен әкем енді ер адам, түздің адам деп жатады ғой ол кездерде. Әкем көп сыртта болды біз бала кезде. Совет одағына жұмыс жасады. Сондықтан да көп еркелетіп біздің қасымызда болған күндер менің енді емсеміз ғана есімде. Бірақ бір нәрсе бар. Біз енді кішкене бала болып, мен тетелес өскен ағаларым, қарындастарым, әпкелерім бар. Асыр салып кейде ойнаймыз, кейде бірдеңені бүлдіреміз, кейде бұзықтық жасаймыз деген секілді. Сондай кездерде ананың бір ауыз сөзі бар тұғын. Қазір әкең келеді, өлтіреді деген. Сонда әкеміз енді бізді ұрып өлтіріп тастамайды ғой, бірақ қаталық көрсететін. Бірақ ол әке жүрек қанша деген ол перзентіне ол жұмсақ. Ол кісі педагог болды негізі. Бала тәрбиесімен мектепте сабақ берді. Қаншама шәкірттері, қаншама бүгінде академик, доцент, ғалым өзінің шәкірттері бар. Ол кісілердің бәрі осы күндері кейде кездесіп қалсақ, сен әкең маған ең алғаш сабақ берген деп жатады жаңа үлкен қызметте, үлкен абыройдың иесі болып жүрген азаматтар. Сол кезде мақтанып қалды мен. Ол кісілер де мақтанады. Сіздің әкеңізді сабақ алғанбыз деп. Енді қатал болмаса балалардың бір қалыпқа түсіріп, оларды ширатуда кішкене көнбей жататын бір мінездер болады. Сондықтан қаталдық та керек. Сонша бала тәрбиесімен айналысқан кезде. Енді сол кейде мектептегі қаталдығын бізге де ұшқынын көрсетіп жататын. Әрине ол бізді дұрыс ширасын деген шығар, бізді босаңсып кетпесін деген шығар. Енді мен әкемді жақсы адам. Мен үшін де, ол ел үшін де, бір өзінің айналасы үшін де, қамқорлығында, жылы сөзінде, ақылында аяған адам емес. Егер ол кісі қадырсыз болып, бір кезінде бір дұрыс тірліктер жасамаған болса, бүгінде ол кісіне ел құрметтеген болмаса, қандай да бір істі бастайтын болса, болмаса бір ақыл сұрау керек болатын болса, мен әкемді алға ұстап, ауылдың үлкендік кісілері келіп жатады. Сондықтан әкем мен үшін биік, мен үшін ол дана. Анам да жұмсақ адам болды. Ол кісі көп жұмыс жасаған жоқ. Өйткені бала тәрбиесімен айланысып, біздерді өсіп бағып қағып жетілдірді. Біз енді арамыздың барлығы да 2 жас, 3 жас, 4 жас сондай бір жаспен өстік. Сондықтан ойлаймын осы күндері ол кісінің жұмыс істеуге де мүмкіндігі болмаған шығар деп. Бірақ маған дейін енді анама қолғабыс болып, балалардың тәрбиесімен айланысқан әкемнің анасы апамыз. Сол кісі көп, ол кісіге жаңағыдай білгенін үйретіп, білмегенін кешіріп, дұрыс
ене болған кісі деп естейміз бүгіндер. Мен туылатын жылы апам қатты ауру болыпты, төсек тартып жатыпты да. Мен туылғаннан кейін бір аптаның көлемінде ол кісі дүние салды. Енді менің есімімді сол кісі қойған екен, Заттыбек болсын деп. Оның қандай мағына беретінін әкем былай түсіндіреді енді. Маған дейінгі бауырлардың барлықтарын сол апам бауырына басып тәрбиелеген ғой. Мен енді әрі қарай тәрбие алмайтындығына, әрі қарай тәрбиесін бере алмайтындығына көз жеткен болса керек, менің соңғы аманатым сендерге қалдырып бара жатқан соңғы тірі затым болсын деп сөйтіп қойған шығар деп әкем айтады. Енді шын мәнісінде солай шығар деп есептеймін. Өйткені алланың берген аманаты ол кісіге, енді апам оны өзінің жаңағыдай келіні мен баласына аманат қылып, бір зат деген сөзде негізі жақсы сөз ғой. Ой, бір зат екен деп кейде бір мақтап жатады ғой, бір жақсы адамдарды. Соған қарап сондай бір азамат болсын деген оймен қойған шығар. Енді сондай атты арқалап жүріп, әйтеуір елге жаман атымыз шықпаса деп те біз де кейде тырысып жатамыз ғой. Енді менің анам кең адам, мейірімді ол. Әрбір ана мейірімді ғой, бірақ дегенде мен үшін орны бөлек. Өйткені мен ұлдың кенжесі болдым ғой. Ұлдың кенжесі болдым. Мен әскерге кететін жылы қатты уайымдады. Өйткені мен шайхор дейміз ғой, енді шайды жақсы ішетін едім ауылда шіркін кезде. Анамыз екеуміз отырып алып шайды сорап таша бердіміз. Шай ішпесек басымыз ауыратын жағдайда болатын тұғын бала кездері. Соны уайымдайтын. Сен әскерге барсаңар кім саған шай қойып береді деп уайымдап кейде жылап алатын алғыс кететін жылдар. Кейін келдік, келгеннен кейін де қай жақтан келсек те мен бірге отырып маған өзінің барлық жаңағыдай жылы жұмсағын, дәмді тамағын, ыстық шайын қойып мен қасында отырып мен шай ішіп болғанша тұрмайтын. Осы ең алғаш Қазақстан Шымкент ел арасында терме тағылымы деген бағдарлама жүріп мен сонда терме айтуға шақырып жарты сағат терме айтатынбыз. Соны енді экраннан көріп елге тарайды ғой. Сонда ол анам көріп қатты қуанып жылап, кішкене кезінде армандаушы едің, мен сол арманыңа жетіп жатсың балам деп көршілерін жаңағыдай абысын ажындарын ауыл аймақты жинап шай беріп тақ қуанған екен. Мен енді қалада болдым ғой. Кейін барғаннан кейін жаңағыдай маңлайынан сүйіп өзінің батасын беріп жатты, алғысын білдіріп жатты. Енді өкінішке орай сол баспалдағы алғашқы баспалдағымды ғана көрді де ғана өнерген бүгіндегі жасап жатқан еңбегімізбенен көріп жатқан қуанышымызды ол кісі көре алмады. Алланың тағдырдың ісі, оған ешқандай да бір шарамыз жоқ. Сондықтан кішкентай да болса анамның көңіліне қуаныш сыйладым ғой деп осы күні өзімді жұбатамын. Титтей де болса әйтеуір баласының жарқыраған бір сәттерін көріп қалды ғой деп кейде өз өзімді алдаймын. Анам еңбекқор адам еді ол. Он келіннің атқарған жұмысын бір өзі атқаратын, кейде үйде ауылда тынбайтын. Өте жылдам да еді, өте таза да еді. Кейде енді қазір ауылдың тіршілігі жеңілдеді ғой, көп жеңілдеп кетті ғой. Енді су да кірді, газ көгілдір отын да кіріп жатыр қазір. Барлық жұмыстар жеңілденген. Баяғыдағыдай ауылдың келіндерінің сүрлігіп жүргенін көрмейсің. Ал енді ол кезде сол аналарымыздың бәрі қолмен істелетін шаруа, қолмен күжіде түйетін, ас ауқаттың бәрі қолмен даярланатын, кір қоң дегенді қолмен жуылатын, үйдің тазалығы, бала сонша баланың тазалығы, ас үйдің тазалығы деген нәрсеге ол кісі өте жауапты. Еңбекке баулады ғой жалпы, адам болуға баулады, дұрыс жолға түсіп дұрыс жүруді баулады. Әкемнің анам қайтқан кездегі бір әңгімесі есіме түсіп отырды. Апамнан жаңағы үлкен ұлы ғой енді атамыздың. Өзінен кейінгілердің бәріне менің әкем қамқор болып ұзатылғандарында да інісінің жаңағы үйленген кезінде де
сол шаруаның бәрін әкем атқарған екен. Енді анам қайтыс болған кездерде біз енді бәріміз төбемізден жай түскендей болып, асылымыздан айырылып, қабырғамыз қарсайылып атқан шақта енді жылаймыз ғой. Сол кезде әкем айтып еді, сендер жыламаңдар, сендердің шешелерің жандарыңда деп. Мен жаңадан үйленгем сол кездері. Сол сөздің төркін түсінбеген екем. Шешелерің жандарыңда деген қалай айтып тұрмын, мен шешем кетіп қалды. Енді қазір енді үйленгенімізге бір 16-17 жылдың жүзі болып жатыр ғой. Шын мәнісінде өзіңнің әйелің сенің бар жағдайын жасайтын сол адам ғой. Сол үйінің берекесі, бала шағаның анасы, ағайынның арасындағы көпір, сенің жақсы азамат болып қалыптасуың, ол бірден бір сол үйдегі әйеліңе байланысты. Ол кісі сол кезде сондай бір асылынан айырылғандығын мойындап, сондай бір жақынынан өзінің анасындай болып, өзінің бар мұң мұқтажымен бөлісе алатын адамынан айырылып, өзінің бар қуанышын бөлісе алатын адамынан айырылып айтқан сөз екенде. Сол сөздің төркінінде, мағынасында қазір түсініп жатырмын да. Әкемнің енді көп қой айтқан, біз үшін айтқан насихаттары да, өсиеттері де көп. Бір сөзінде айтып еді, менің арманым бала шағамның жарқырап жүргені деп. Құдайға шүкір енді 10 жылдың ішінде бәрі әйтеуір өзімен өзі өз арбасын сүйреп, өзінің тіршілігін кешіп, өз бала шағасын асырап, өзінің ортасында, өзінің әулеттерінде бәрі сый құрметке ие ғой. Соның ішінде әйтеуір Алланың маған бақ беріп, сол кісінің жүзін жарқыратып жүргенім ол Алланың мен үшін берген үлкен сынағы, үлкен сыйы. Сондықтан осы сый мен сынақты қатар алып жүре аламын ба деп кейде өзіме қатты жауапкершілік артамын. Оның екеуін де дұрыс алып жүре алмасам, онда саған деген еңбек еткен ата-ананың еңбегі де, үміт артқан бауырларымның елінің үміті де бәрінің өшкені ол. Ешкімнің де үміті өшпесін, оты сөнбесін, ата-анасы аман болсын. Алланың ризалығы ата-ананың ризалығы деп айтып тұратын атаны. Әкенің батасы Алла перзентінің өмірде жетістікке жетуіне үлкен себеп. Қандай істі болсын бастар кезде әкенің батасыменен, әкенің рұқсатыменен бастаған перзенттің парызы деп есептеймін мен. Әрдесе оның ісінің арғы дөңгелеп жүруі де сол әкенің алғысына кеп кейде тіреліп жататын шығар. Сондықтан мен енді өзіме кейде қандай да бір істі бастайтын болсам, осы қағиданы ұстаймын. Рұқсатын аламын, батасын аламын. Ары қарай өзінің пешенеңе, өзінің еңбегіне, өзінің іскерлігіне байланысты. Олардың жасаған жақсылығын, олардың істеген еңбегін біз қайтара алуымыз мүмкін ба? Мүмкін емес, ол бір Алланың құзырындағы дүние. Бірақ қайтарғаным сол шығар, егер ата-анамыздың көңіліне кірбің түсірмесек, солардың үмітін ақтасақ, солар біздің жасаған жақсылықтарымыз арқылы, біздің қуаныштарымыз арқылы марқайып, шалқайып өмір сүрсе, ата-анасын сол күн бақыт шығар.